Өкінішке орай қазіргі таңда кейбір жастарымыз намаз оқып жатқан адамдардың арасына бүлік салу үшін не істейді? Сен сүннет бойынша намаз оқисың ба, жоқ әлде мәзһаб бойынша намаз оқисың ба деп сұрақ қою арқылы мына мәзһабты сүннет жолынан бөлек жол ретінде көрсетуге тырысқысы келіп жүргендер бар. Мәзһаб дегеніміз не? Мәзһаб дегеніміз жол, бағыт, бағдар. Ол бағыт, бағдар, даңғыл жол деген сөз. Ол даңғыл жол болғанда қандай жол? Даңғыл жол дегенде бұл шын мәнінде осы мәзһаб, Құран, сүннет, жаңағы біз атап өткен 4 негізгі исламның қайнар көздеріне сүйеніп отырып, үкім шығару білудің ережелерінің негізінде истинбат және ижтихад арқылы кез келген мәселенің үкіміне қол жеткізетін осы ерекше әдістемесі бар, ғылыми базасы қалыптасқан мектеп. Ол бір мен ойымша бүгін былай ойлайын, ертең былай ойлайын деген мәселе емес. Сондықтан да мына Құран кәрімде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетін жақсы біліп, соның негізінде үкім шығара алған адамдарды ғана мүжтәһид деп атаймыз. Сондай осы мүжтәһид имамдардың қалыптастырып кеткен ерекше жолы, бағыты, бағдары, мектебі. Сондықтан да егер шын мәнінде ислам дінінде осындай мүжтәһидтер болмаса және мәзһабтар болмаған жағдайда қазіргі таңда біз мәселен тарих бұны көрсетті, 4 мәзһабтың ақиқаттығына тарих ижма жасады деп айтуға болады. Тарих ижма жасап осы 4 мәзһабтың ақиқаттығын көрсетсе, қазіргі таңда осы мәзһабты қойып жаңа бағыт іздеу, бұл осы 4 мәзһабтың негізін ыдырату арқылы мүлдем мәзһабсыз мәзһаб қалыптастыру, адамдардың барлығын хаосқа жетелеу деп ұғу керек. Сондықтан да 4 мәзһабтың берген үкімдері, шариғи үкімдері сол кезде қалай үмбетке жеткілікті болса да, қазіргі таңдағы мұсылман үмбеті үшін жеткілікті. Сондықтан осы 4 мәзһабтың тұсында жаңа мәзһаб іздеудің қажеті жоқ. Жаңа мәзһаб іздеген жағдайда 4 мәзһабты аз сынып жүрген кейбір бауырларымыз байқаусызда әлемде 2 миллиард мұсылман болса, 2 миллиард мәзһабтың тууына жол ашу деген сөз. Сондықтан да тарих көрсеткендей, тарихтың өзі дәлелдегендей, осы 4 мәзһабтың негізінде мұсылмандар құлшылығын қалай атқарып келген болса да, қазіргі күнде де осы 4 мәзһабтың негізінде құлшылықтарын жалғастыруы толықтай сүннетке, толықтай Құранға сай болады. Егер осы шын мәнінде Құранға, сүннетке сай болмаса, олар мәзһаб болып қалыптаспас еді, мұсылман үмбеті оларды мәзһаб деп атамас та еді. Сондықтан сүннет бойынша оқисың ба, болмаса мәзһаб бойынша оқисың ба деген сұрақ бұл мұсылмандарды әдейі қасақана, бұл тарихты бұрмалаушылық, ғылымды бұрмалаушылық болып есептеледі.